Ақылы емханаға жіберіп, дәрі сатып алуды міндеттейтін дәрігерлерге айыппұл салынады. Тегін ем алмаған науқастан шағым түссе, сақтандыру қоры осындай жаза қарастырады. Одан кейін іс денсаулық басқармасына, артынша министрлікке жолданады. Ведомство өз алдына бөлек әкімшілік жаза тағайындайды. Мәселен, өткен жылы 50-ден астам бас дәрігер қолжетімді медициналық көмек көрсетпеген үшін сөгіс алған. Ал күні кеше ғана алматылық маман коронавирус жұқтырған науқасқа тегін берілетін дәріні 160 мың теңгеге сатқан. Енді қор басшылығы мәселеге қатысты тексеріс бастамақ. Он должен это получать бесплатно. Коронавирус жұқтырған науқас кез келген процедураны тегін алуы тиіс. Өкінішісі осыған қатысты бізге келіп түсетін шағым өте көп. Сол үшін арнайы тексеріс тобы құрылады. Заң бұзушылық анықталса, медициналық мекемеге айыппұл салынады. Әлбетте олар үшін үлкен шығын. Айта кетейін, бізде осы мәселеге қатысты бақылау жұмысы жүйелі жүргізіледі.